Талдықорған жоғарғы политехникалық колледжі, дене шынықтыру пәнінің оқытушысы Матаев Мирас Төлегенұлы. Сабақтың тақырыбы: 100 метрге жүгіру, жеңіл атлетика жаттығулары. Жеңіл атлетика: жүгіру түрлері, жүру түрлері, ұзындыққа секіру, биіктікке секіру, спорттық снарядтарды лақтыру. Жеңіл атлетикалық көп сайыс болып бөлінеді. Жеңіл атлетика түрлері: өткізу алаңына байланысты және ұйымдастыруына байланысты болып екіге бөлінеді. Өткізу алаңына байланысты: ашық алаңда, жабық алаңда өткізіледі. Ұйымдастыруына байланысты: жеке жарыстар, командалық жарыстар, эстафеталық жарыстар. Жеңіл атлетика тарихы: мәліметтерге сүйенсек, жеңіл атлетикадан жарыс біздің ерамызға дейінгі 776 жылы өткізілген. Бұл туралы ежелгі грек олимпиадада ойындары туралы жазбаларда анық жазылған. Сол замандарда жарыс тек ұзын сонар алаңда жүгіру жарысымен шектелген. Ерлер мен әйелдер арасындағы бәсеке жеке-жеке өткізіліпті. Олимпиадалық ойындар 1896 жылдан басталған. Дүниежүзілік чемпионат 1983 жылдан өткізіліп келеді. Халықаралық әуесқойлық жеңіл атлетика федерациясы 1912 жылы құрылған. Оған қазір 200-ге жуық ұлттық ассоциациялар біріккен. Жеңіл атлетика Қазақстанда. Қазақстанда алғашқы ресми жеңіл атлетикалық жарыс бүкіл қазақстандық бірінші спартакиада 1928 жылы Петропавл қаласында өтті. 1943 жылы республикада жеңіл атлетикадан тұңғыш рет КСРО-ның спорт шебері атағын Шамиль Бекбаев алды. Қазақстандықтар арасында олимпиадалық ойындарға тұңғыш қатысқан спортшы Евгений Кадякин болды. Тәуелсіз елімізге тұңғыш алтын медальді 2000 жылы Сиднейде, Австралияда өткен 27-ші олимпиадалық ойындарда кедергі арқылы жүгіруші Ольга Шишигина әкелді. 2012 жылы Ольга Рыпакова Лондон олимпиадасында ұзындыққа үштеп секіруден басып озып, олимпиада чемпионы атанды. Ол 14.98 көрсеткіште қол жеткізді. Жеңіл атлетиканың негізгі жаттығулары: тегіс жерде жүгіру, бедерлі жерде жүгіру, жүру, кедергілермен жүгіру, ұзындыққа және биіктікке секіру, лақтыру. Жеңіл атлетикалық көп сайыс. Жүгіру қысқа, орташа және ұзақ қашықтық болып үшке бөлінеді. Қысқа қашықтыққа 100, 200, 400 метр және 110 метр кедергілік қашықтық жатады. Орташа қашықтыққа 800, 1000, 1500, 2000, 3000 метр жүгіру және 3000 метр кедергілік қашықтыққа жүгіру жатады. Ұзақ қашықтыққа 5000, 10000, 20000, 42 шақырым 192 метр марафондық қашықтық және 50 шақырым кросс дала жарысы жатады. 100 метрге жүгіру. 100 метрге жүгіру 4 кезеңнен тұрады. Біріншісі төменгі сөреде тұру, екіншісі төменгі сөреден шығу, үшіншісі ара қашықтық бойы жүгіру, төртіншісі мәреден өту. Сөреге деген бұйрықта сөреге тұру, дайындал деген бұйрықта көтерілу, жүгір деген бұйрықта аяқ қолды тез-тез қимылдатып, 20 метрге дейін аяқты жиі-жиі басып, қарқын алғанша жүгіріп, қалғанын барынша қарқынмен жүгіріп келіп, мәре сызығын кесіп өту қажет. Сөреден шығу, сүйреттегіндей. Жүгіру кезінде қауіпсіздік ережелері: қысқа қашықтықтарда тек өз жолымен жүгіру керек. Басқа жүгірушінің жолына өтіп кетуге болмайды. Жүгіріп келе жатып кілт тоқтауға болмайды. Қатарласа жүгіріп келе жатқан сыныптастарымен әңгімелесуге, оларға тым жақындауға болмайды. 100 метрге жүгіруден бірінші курс оқушыларына арналған норматив. Нормативтер екі деңгейде болады. Біріншісі президенттік деңгей, екіншісі ұлттық дайындық деңгейі.
президенттік деңгей. Ұлдар 13.2, қыздар 15.2 секундта келу керек. Ұлттық дайындық деңгейі. Ұлдар 13.6, қыздар 15.5 секундта келу керек. Осымен біздің бейне сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.